Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Сандуғаш. Бүгін біз осындай домалақ жемчугтан, круглый жемчугтан алқа жасайтын боламыз. Жай ғана осындай алқа жасайтын боламыз. Және бізге керекті заттар осындай жемчуг, мынау 4-5 размердегі жемчуг бізде, натуральный жемчуг. Және де осындай бізге межбусы керек. Мынау негізі межбусы. Оны біз кулон ретінде қолдансақ та болады. Межбусы ретінде, мен бүгін межбусы ретінде өзінің орнын қолданатын боламын. Және де застежка с удлинителем. Осы мен постоянно негізі қолданып жүрген заттарымның бәрі бізде позолота, алтынмен жылатылған, покрытием золота. Так, застежка с удлинителем, крем One Touch, екі крем, екі протектор. Протекторды қолданбай қойсаңыздар да болады, оны өздеріңіз білесіздер. Және де осындай ұсақ мен межбусы ретінде кремді қолданамын. Мынау 2 миллиметрлік крем бізде. Мен бұны зажимный крем деп аталынады. Өте арзан. Мен бұны межбусы ретінде қолданатын боламын. Және де бізге қажетті трос қажет. Менде осындай корейский трос, юбилерный трос, осындай жасыл түсін. Негізі маңызды емес, қандай трос болса қолдана берсеңіздер болады. Мынандай ақ түсте обычно осындай троста қолдана берсеңіздер болады. Және де керек заттар бізге инструменттер, плоскогубс с изогнутым кончиком, және де кусачки керек. Барынша осы 3 инструментті алып алсаңыздар қолданасыздар барлық жаққа. Және де мен всегда осы наборға, әрқашанда наборға менде сырға немесе браслет жасаймын. Менде бұл жерде дайын осындай сырға болады. Дайын сырға және осындай наборда перламутрмен осындай сақина болады. Менде наборда болады осы алқаның. Бастаймыз. Бірінші тросымызды алып, жеткілікті мойнымыздан жететіндей, даже асатындайға бартығымен қиып аламыз. Қиып аламыз да. Осы моншақтың бәрін қолданатын боламыз. Қайшымен немесе кусачкимен жіпті қиып тастаймыз. Кусачкимен қиып шығар енді. Қайшымен бәрін ақырындап төгіп аламыз. Керек заттардың бәрін описаниеға астына жазып қоямын. Барлық видеомда астында осы описаниеға жазып қоямын. Керек заттардың бәрін соның қарасаңыздар болады. Және де осындай фурнитураларды әр қаладан заказ беріп алдырсаңыздар болады. Қазіргі деген ыңғайлы. Мен мысалы Инстаграмнан сайттан заказ беріп, арнайы өздерінің сайттары бар. Сол сайттан заказ беріп алдыртамын. Ең бірінші осы межбусымызды өткізе бастаймыз. Көреміз қалай осылай қолданса болады, или былай, тура ортасына. Жасыл, изумрудты, әдемі осындай. Енді осы тросымызға өткіздік межбусымызды. Енді бір жемчуг және бір межбусыды өткіземіз. Межбусы мен жемчуг ұсақ размерде кішкене деп алыңыздар. Жемчуг, бір межбусы. Дизайн өздеріңіз ойлап тапсаңыздар болады. Енді маған примерно осылай ұнап тұр. Сыртынан цеппен жасасаңыздар да болады әрине. Бұл алқалар қазіргі трендтегі 2021 жылдан басталынып жасалынып жатқан қазіргі трендтегі алқалар табиғи тастардан. Менің басқа да видеоларыма кіріп қарасаңыздар болады. Кейде бұл видеода түсінікті емес заттар сонда түсінікті болуы мүмкін. Енді еш қиындығы жоқ. Бірден айтамын. Даже бұл алқаларды 5 жастағы балаларды жасай алады. Міне, қараңыздар. Осылай жасаймын. Міне. Мына бізде межбусыйды мен кулон ретінде қолданамын. Екі жағын бірдей болу үшін жемчугті санап отырыңыздар. Екі жағы бірдей жемчуг болу керек. Бір жағы ұзын, бір жағы қысқа болып қалмауы қажет. Сондықтан мына жаққа қанша жемчуг өткізсеңіздер, ана жаққа да тура сондай қылып өткізесіздер. Және де осындай фурнитураларды Қытайдан заказ берсеңіздер болады. Мен өзім әр қаладан алдыртамын. Әзірге Қытайдан әлі заказ беріп көрген жоқпын. Менің каналыма подписаться кнопкасын басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сонда менің әр салған видеом сіздерге осылай келіп тұрады өз телефондарыңызға. Мен әлі талай күшті видео салатын боламын, әдемі. Сондықтан маған подписаться етіңіздер. Мен өзімнің бар білгенімді осы жасырмай YouTube'да көрсетемін.
негізі сіздерге егер де алқаларыңыз тіптен әдемі болсын десеңіздер, онда кулон мен сырғасын бірдей қылып алыңыздар. Және де осындай фурнитураларды аямаңыздар. Мойында өте әдемі және богатый көрінеді. Бір ниттің осы түгелін алып, осылай жасап шығасыздар. Мынау өзі жемчугтар және межбусы ұсақ болғандықтан кішкене уақыт алады. Сондықтан мен кішкене видеоны қысқартып осылай түсіретін боламын. Сіздерге бәрі анық және қысқа болып көріну үшін. Және де осы менің алқаларыма лайк баса кетіңіздер, менің еңбегімді бағалай кетіңіздер комментарияға. Енді дайын осындай сіздерге мастер-класс бесплатный. Енді қарап өздеріңіз осындай бизнес бастасаңыздар болады. Бұны мектеп оқушылары да жасай беруге болады. Мен өз алқаларымды барынша сапалы қылып жасауға тырысамын. Үзіліп қалмайтындай барынша сапалы қылып жасауға тырысамын. Және де мен описанияға әрқашанда өзімнің инстаграмыма ссылка қалдырып кетемін. Енді инстаграмды кіріп қарасаңыздар болады. Қараңыздар, өте әдемі алқа. Жылтырап тұрады. Енді сіздер мына межбусыға осындай крем арзан болғандықтан мен осындай крем алдым. Ондай крем қолданбасаңыздар шарики алсаңыздар болады. Негізі межбусылардың түрлері өте көп. Межбусы, шарики және жалпақ түрлері, домалақ түрі әртүрлі көп енді. Түрлері көп, соны межбусыда қолдансаңыздар болады. Не обязательно мен сияқты осындай крем қолдану. Негізі мастер-классқа сатылма да болатын еді, бірақ мен сіздерге бесплатно осындай ұсынғанды жөн көрдім өзім. YouTube каналыма бесплатно ашқанда. Және байқасаңыздар, менің телефонымдағы видеом аса қатты качественный болмай тұр, өйткені бұл iPhone емес. Егер iPhone болғанда тіптен керемет болатын еді. Енді әзірге медиаға качествосы осындай болып тұр. Негізі бұл алқаның да дизайнын табу, ойлап табу оңай емес. Және фурнитура таңдағанда да бір-біріне келетіндей таңдау керек фурнитураны. Сразу фурнитура алған кезде кулоны, сырғасы сәйкес болу қажет, бір набор болу үшін. Бұл алқалар мойында өте әдемі тұрады және богатый көрінеді. Кәдімгідей адамға әр беріп, сән беріп тұрады. Және міне аяқтауға азақ қалдық. Ең аяқ жағын негізгі межбусы жасамаймын, бір-екі үшеуіне. Осылай аяқтай саламын. Не өзі ұшақ ұшты қана қалды. Видеоны қысқартып жасамасам, көргенде өздеріңізге де ыңғайлы. Мына жерде мына жер кейін үшеуіне мен межбусы саған жоқпын араларына. Осылай болып кете берсе де болады. Бұның өзі ұзын, барынша ұзын болып, кейбіреуінің мойындары жуан болады, кейбір адамдардың ыңғайлы болады. Енді аяқтаймыз. Аяқтағанда крем, протектор өткіземіз.
бір жемшікке өткізіп жіберсем арасына сыймайды екен. Так, енді мына жағынан ұстап тартамыз. Міне, тарттық. Мына протекторымызды қысамыз. Қыстық, міне. Мына жағынан тартамыз. Енді бекітеміз. Плоскогубцпен аласыздар да. Мына шығып тұрған жерін басасыздар. Міне, бастым, мына кірді. Шығып тұрған жерді бітті. Мына жағын кесіп тастайсыздар. Міне. Енді мына екінші жағын аласыздар. Тура жағында істейсіздер. Бірінші креп, екінші протектор. Өткіздіңіздер. Міне. Мына жағынан тартамыз. Міне, өзі-ақ тартылады сонда. Енді қысып жібересіздер протекторды. Кішкене. Енді бекітеміз. Бекіткенде тура плоскогубцпен алып шығып тұрған жерін басасыздар. Міне, бастым, шығып тұрған жер кірді, бекітілді деген сөз. Енді артығын кесіп тастайсыздар. Міне, алқамыз почти дайын енді. Енді застежкамызды аламыз, ашамыз, ашып, бір жағын бір инструментпен ұстайсыз колечканың. Мынау негізі ашылмай тұрған колечка, ашылмаса да бүйтіп. Негізі полный бекітіліп тұр мына колечка. Ашасыздар, екі жағынан ұстайсыздар. Бүйтіп жанына қарай жылжытып жүрсеңіздер, бекітілген жері ашылып кетеді. Міне. Енді қайтадан, жаңа қалай жанына қарай аштыңыздар, солай қайтадан бүйтіп орнына келесіздер. Бекітілді. Енді екінші жағына, міне өзінің колечкасы тұр, застежканы домалақ. Қарасаңыздар, полный бекітіліп тұр мына колечке. Полный бекітіліп тұрса да, аласыздар. Міне. Аласыздар. Екі жақты немен бүйтіп жанына қарай жылжытып жібересіздер. Сонда мынау бекітілген жер ашылып кетеді өзі. Міне. Енді протекторымызды саламыз да, қайтып жанына қарай жылжытамыз. Міне. Екі инструментпен. Осымен алқамыз дайын. Колечкені жақсылап бекітесіздер, шығып кетпейтіндей қылып. Енді мен сіздерге тағы бір көрсететін, мен негізі осы нені межбусиді алғанда бұны кулон ретінде қолданамын. Және осындай екі кішкентай, бұл кулон бізде, екі кішкентай кулон. Бұны мен жасыл болғандықтан екі сырға ретінде осының набор қылып алғам. Енді осыған швензаны аласыздар да, обычно швензаны ашып, мына жағын өткізіп саласыздар. Болды, осымен бір набор болып, осы шыға келеді. Қарасаңыздар, осындай қылып алатын кезде фурнитураны, осындай набор қылып алсаңыздар, өздеріңіздің алқаларыңыз әдемі көрінеді.